Жамбылда жантүршігерлік жол апаты болды. Қайғылы жағдай Мойынқұм ауданындағы Шығанақ станциясына 20 шақырымда жерде болған. Жол апатынан оқиға орнында 10 адам қаза тапқан, жарақат алған тағы 4 адам Приозерск қаласының ауруханасына жеткізілді. Олардың арасында аяғы ауыр келіншекте болған. Қазір зардап шеккендердің екеуі Балқаш қаласына ауыстырылса, бір азамат Алматыға жіберілді. Астанадан Шымкентке шыққан автобуста 2 жүргізушімен қоса 51 жолаушы болған. Алдын ала жасалған тұжырымға қарағанда 24 жастағы жүргізуші көктайғақта рөлге ие бола алмай сайға қарай аударылған. 10 адамның өмірін жалмаған жағдайға қатысты қазір бір қатар сот сараптамалық тексеріс тағайындалды. Жамбыл облысының Алматы-Астана республикалық маңыздағы тас жолының 394 шақырымдағы Банхол маркалы автобусымен орын алған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан республикасы Қылмыстық кодексінің 345 бабы 4 бөлімімен іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Автобус жүргізушісі уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды.